Маңбірдің хикаялары. Бірінші бөлім. Олы патшаның екі ұлы. Атақты бір патша үнді мен ғиынның Орта Азия орталығындағы жазық далаға құлашын кең сілтеп, көп елдерге өктемдігін жүргізді. Оның өзінен асып туған екі ұлы болды. Бірінің аты Шахрабас, екіншісінің атын Шахразаман қойған болатын. Үлкен ұлы Шахрабас Рүстемдей білікті, арыстан жүректі болады. Кемеліне келіп, ат жалын тартып мінген соң заманына сай атасының үлгісімен топ жиып ту көтерді. Ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен айналасындағы әлсіз елді шауып, терезесі теңімен бейбіт қатынаста болып еліне ел жеріне қосты. Қанды қанша төксе, қарны да соншалықты өсе түсті. Әкесі ұлының бұл әрекетіне сүйсінді. Аттанғанда ақ батасын беріп, Бос қасқасын шалып тілек келеді. Елдерді шауып қайтқан сайын мал сойып, ат шаптырып той жасап отырды. Баласының батыр болып туғаны әкесінің атағын шығарды. Мемлекеттің кеңейтіп, үстемдігін ұлғайтты. Оң жағынан Үндістан шығысынан Қытай солтүстігінен тұран бағынды. Бірақ қанша қомағайланса да, жинаған ауыр дәулеті патшаның жасын ұзартып, жасын сақтай алмады. Жаратылыстың жаңына сәйкес жаздай өмірде толды, күздей өмірде солды. Жасы жетіп қартайды, буыны босап бойы шөге бастады. Өмірді өлім жеңуге айналды, патша орда кісілерін жинап өсиет айтты. Өзім өлген соң артымда тақ таласы болмас үшін мемлекетті екі балама бөліп берем. Уәзір бектерім, саңлақ жақсыларым, сіздер куә болыңыздар деді мемлекетті екіге бөлді. Үлкен ұлын Үндістан жағына дайындап, кіші ұлын Шахразаман Самарқанға патша болды. Әкесі дүниеден өтіп, балалары арулап көмді де алтын тақтарына мініп, тиісті елдеріне әкімшілігін жүргізе берді. Өз қызықтары өзімен бола отырып, ағайынды екі патша бірін-бірі көрмей 20 жуық жыл өткізді. Ағасы інісін қатты сағынды. Ауық-ауық есіне түсіп, бейнесі көзіне елестейтін болды. Шыдамы кетіп, тәуір көретін бір уәзіріне хат жазып беріп, шақыртып, келуге бұйырды. Уәзір жігіт, желеңімен бірнеше күн жол жүріп, ұзақ жолдың азабын тартып, Самарқан шаһарына келді. Шахразаманның ордасына кіріп, тәртіпті тағзымын атқарып, ағасының хатын берді. Ағасының жалынды сөздері інісінің туыстық сезімін оятты. Бауырын елжіретіп баруға ынтықты. Орда кісілерімен кеңесіп, ағасына сәлем беріп, жүз көрсетіп қайтуды мақұл деп тапты. Жол жабдығын дайындап, орнына сенімді кісісін қойды. Ағасының уәзірінің жанына ертіп, ұзақ сапарға шығып та кетті. Алдын ала бұрын шыққан жолдастары мөлшерлері жеріне жетіп, бұлақты да көк майсаға көк ала шатырларын тігіп, патшасын күтіп жатыр еді. Ат көлігін артпай алғашқы күнін алысқа созбай-ақ қонып демалысты. Жазғы түннің жібектей қоңыр салқын самалы жатқан, жолаушылардың бетін желпіп бесік болып тербетіліп, тәтті ұйқының теңіздей теңірегінде тезақ батырып жіберді. Тек көзін іліктіре алмай, Шахразаман жатты, ол ұзын ойдың толқынына түсті. Шығып бара жатқан жолын ойлады, пейіштің періштесіндей сүйікті сұлуын ойлады. Ақырында ағасына арнап апаратын қымбат қылышты үйінде ұмытып қалдырғаны есіне түсті. Оны қалай ұмытты, қайда қалдырды, аттанар алдында ғана қолына ұстап еді. Сәлем, сауқаттың жүктеріне қоспай-ақ, өзімде жүрсін деп еді, соны ұмытыпты. Қалай алдыруды ойлап келгенде оны өзінен басқа кісі түн ішінде алып келе алмайтын жерде болып шықты. Енді өзінен басқа ешкім оны алып келе алмайды, сондықтан түн ішінде өзі барып құпия есіктен кіріп алып қайту керек. Өзінің ең сенімді екі жігітін оятып, аттарын ертті де, өзгелердің ұйқысын бұзбай жүріп кетті. Арындаған арғымақ қалаға қарай жұлдыздай ақты. Желде есіп жерді көшірді. Азғана уақытта қалаға қорғанына кіріп кетті. Ордаға жетіп, Шахразаман құпия есіктің кілтін ашып, сұлудың жататын бөлмесіне дыбыссыз кіріп барды. Енді не болды? Өмірді еркінше сүрген Шахразаман мұндай көрініс дүниеде болады деп ойлаған ба? Ойлай қалған күнде тек өз ілесімен деп түсінушіме еді. Міне, ханымы шойынға жапсырған ақ күмістей, кеше ғана өз мойнына оралған ақ білегі еңгезердей қара құлды құшақтап қатып ұйықтап жатыр. Әрине, құлдың құлдығы, ханымның хандығы табиғи тілегіне, алатын ләззатына еш бөгеті жоқ сияқты.
патшаны қалай құшақтаса, қолды да солай құшақтап жатыр. Бірақ Шахразаманның өңі түгілі түсіне кірмеген уақиға оған кешірім бере алмады. От ойнап, көзі тұнды. Көп аспан қопарылып, төбесіне түсе қалғандай болды. Жалпақ дүниені жалынмен қара түтін қаптап, қараңғылық басқандай еді. Ойдың өрісі тарылды. Өзге еш нәрсені сипап таба алмай, жылан тіліндей жалынып, жарқырап қылыш қынабынан шықты да, көп күндер бойы жасырынып, жабығып жүріп, еркін құшақтасуға ынтыққан екі жүрек рахат теңізінде енді ғана батып жатқанда алмас па сап ете түсті. Бірлесіп денелерін бөлді. Қалың салынған жібек көрпелері баттасқан қан селі басты. Шапшы баққан қан қара тұмандай булыққан ашудың қақпағын көтергендей аздап серпілді. Іздеп келген бұйымын алып Шахразаман жолдастарына қайтып келді. Жолаушы қосын ерте тұрып көш дағдарысын қақты. Шатырлар жиналып, қашарларына артылып, жолына жүріп кетті. Жол ұзақ, тау шөлді кесіп жолаушылар келе жатты. Дүние жалпыға ортақ болса да, Шахразаман өзіне тиісті қасірет үлесін өзіне бөліп алды. Ол дүниедегі дара үлесі қанша үлкен болуды сүйсе, сонан туған қайғы қасірет те сонша үлкен болды. Бірақ өзінен басқаға сезілмеді. Басқаның бәрі бұрынғы қалпынша күнін өткізді. Әрине, ол болмайды деп ойлайтын істің болғаны көрінді. Сүйіспеншілікте хандар, патшалар үшін емес, құлдарға да ортақ екен. Құлды құлдар ғана емес, ханымдар да сүйеді екен. Онда мұның даралығы қайда? Оның екеуі де өлді. Неге өлтірілгенін ешкімге сұрамайды. Бірақ кек алу оның басына түскен таудай ауыртпашылықтардың бір тасын жеңілдеткендей. Күн санап азды, сүлік сорғандай қаны қашты. Мен патша, ол құл. Менің үлесіме ол неге қол сұқты деген ой оны мерзідей жеңді. Сүлдесі құрып, ағасының еліне барды. Ағасы алдынан шығып, дүйім еліне қуанышты той жасатты. Шарап, сапырылып, ойын сауық үздіксіз өткізіліп жатты. Өткен кеткен өмірден неше қызық әңгімелер айтылды. Бірақ бұл да Шахразаманның ауыртпалығын жеңілдете алмады. Қайта басқаның қуанышы оның қайғысын басындата берді. Ол дүниенің қай қызығына көзін салып, көңіл аударғысы келсе де көзіне елестейтіні. Құлдың мойнына оралып жатқан қатынның ақ білегі. Шанағына салған қобыздың, ысқыштай сұлудың талдырмашы көрініп, жүрегі ине болып қадалды. Сондықтан дүниеге түгел түскен күннің сәулесі оның басына түспегендей, әлем жұтқан ауадан оған үлес тимегендей сезілді. Өкпесін жеген осы құрт күн санап еңсесін түсіре берді. Еті сүйегіне жасып, өңі суық, ұрған ағаштың жапырағындай сарғайды. Інісінің бұл жүдеуін ағасы алғашқыда жолдыкі болар десе де кейін келе қорқайын деді. Халін білгісі келіп қайталап сұраса да Шахразаман шешіліп сыр айтпады. Емшілерді жиып көтерсе де түйінді кесілді тамырында болмады. Ақырында, жаным, сенің күн санап денең сарғыш тартып барады. Бұл қалай? Сырыңды шертіп, ауруың болса айтсаңшы, әлде қапалықтан ба? Мұншалық жүдеудің не деген екенін ойлап таба алмадым. Менің сенен аятын еш нәрсем жоқ. Өзіңе сезілетін кесел болса айт, асқындырмай алдын алайық, деді ағасы. Бұған інісі былайша жауап берді. Бұл сырымнан мен әңгіме бастасам, мендей бұған бола алады кім серік? Қайғы жеген көңіл жарым қаным су, көрген жанның кетер бойы түршігіп, деді. Інісі осыдан басқа ештеңе айтпай сазарды да қалды. Бұл сияқты тұйық сөздің астында терең сыр бар шығар деп ойлады ағасы. Сөйтіп інісіне, аң аулауға шығайық көңіл көтеру үшін. Ит жүгіртіп, құс салу ең қызықты сайран ғой. Бұған көңіл соға ма, деді ағасы. Аспан тіреп жерді басса, қуаныш тары құрлы пайдасы жоқ маған еш, деді. Шахрабас інісінің бұл сөзін естіп, қайырып сөз айтпай, өзі аңын аулап кете берді. Шахразаман жабырқаған көңілмен ағасының биік мұнарасына шығып, алдындағы алыстан көрінетін бақша жаққа қарап отырған күйінде қала берді. Аңшылар кетіп, адам аяғы басыла берді. Ағасының қатыны үлде мен білдеге бөленіп, 20 сұлу канизәгімен және бірнеше уәзірлердің қатындарымен қалың баққа барып кірді. Бақ арасында жұмыс істеп жатқан бірнеше құл барған сұлуларды қарсы алды. Құшақтасып сүйісті. Барлығы бірлесіп бақшаны аралап келіп, хауыздың жағасына тоқтады. Отырып киімдерін шешті.
Аппақ балбыраған денесі күнге шағылысып керілді. Есінеп, оймақтай аузын ашты. Құшағын құстың қанатындай жайып жіберіп, ағасының қатыны. «Мақсыт, ә, Мақсыт, кел, жаным, келші» деп, жібек кілемнің бедеріндей түрленген көк майсаға сылқ етіп жата кетті. Бақшаның арасынан еңгезердей қара қыл шықты да, ақ қоянды төскейдей ілген бүркіттей сұлуды бас салды. Күнге көпсірген бір уыс мақтадай сұлудың денесі бір арба көмірдің астында қалғандай көзден ғайып болды. Ол көріністі бір ақын былай деп суреттеді. Жәннаттың хұры жарқ етіп аспаннан келіп түсті де, қоқатып дию жалп етіп шөккендей болды үстіне. Бұлар бір қызыққа кірген соң кәнезек пен құлдар да қарап тұрмады. Әрбір саялы ағаштың түбінде осындай қызық бастала берді. Сүйісу кешке дейін созылып, ағасы аңнан қайтатын мезгілде әрең дегенде айрылысты. Бұған арналған бәйт, дүниенің гүл сияқты перизаты, ақсиық ханша емес пе оның аты. Құл құшу сол сұлуды жәбірлеу ме, болмаса ма, сонда екен рахаты. Бұрын өз басындағы жағдайды тек қана басында ғана дара келген, өзге адамдардан мұндай уақиға болмайды деп түсінген Шахразаман, бұл саяқты жағдайды көзімен көріп, өз басындағы ауыртпалықты тау жандағы тарыдай көрді. Барлық қайғысы серпілгендей болып, көңілі сергіп, бетіне қан жүгіре бастады. Ағасы аңнан келсе, інісі кенет өзгеріп, сауығып қалыпты. Бұл сияқты өте тез өзгеріске түскені Шахрабазға өте ғажап болып көрінді. Мұның себебін маған түсіндір деді, інісіне өтініш етті. Соншалық қаның қашып, асып кетуің себебі неде? Бір күн ішінде мұңшалық, қуанышқа жетуіңе не себеп болды? Осының шындығын шешіп айтшы бауырым. Бұған інісі көп ойланып отырып, аға, мен қайғының қайдан болғаны түгел айтайын, бірақ қайғыны серпілтіп көңілімді тез көтерген себепті айт деп мені қинамаңыз. Оған ағасы көнді. Сөйтіп өзінің басынан өткен уақиғаны түгел айтып берді. Қайғының мәнісін түсінген ағасы аяқ астынан қуанудың себебін білуге өте ынтықты. Інісі айтқысы келмесе де, ол Алланың атымен ант айтып қоймай, қиыла сұрап отырған ағасына хауыз басындағы бүгінгі көргенін баяндап берді. Ағасы оған бірден сене қоймады. Қайдам қарағым, бұл ойламаған ісім еді. Өмір ішінде мұндай қылықты жеңгеннен сезгенім жоқ. Сенің көргеніңді де өз көзіммен көрмесем, көңіліме тұрақтату қиын болып отыр. Кім білсін, пендешілік деді. Айтқан сөзіне ағасын сендіре алмау інісіне де жеңіл емес. Олай болса ертең күндегідей аңға шығыңыз. Басқа кісілер қалаға шыққанда сіз жасырынып үйге қайтып келіңіз. Көзіңізге көрсетейін деді Шахразаман. Келер күні сәскеде осы айтылған іс түгел орындалып, Шахрабаз пен Шахразаман бетін бақшаға бұрып, хауыз басына аңды отырды. Бүгінгі қызық кешегі Шахразаман жеке көрген қызықтан екі есе артығымен болды. Сүйу, құшақтасу, күліп ойнау, күні өтіп бара жатқан сүйісуден еді. Патша сабыр етіп отыра алмады. Бірер сағаттан кейін ашулы бұйрық беріліп, күліп ойнаушылардың түгел басы алынылды. Ағайынды екеуі қатыны құлмен ойнаған патша танып, ел сұрағаннан қол ұстасып, Сахараны кезіп жүріп, өлгенім жақсы болар деп келісті. Барлық ел жұртты тастап, жапан түзді бетке алып жүріп кетті. Бірнеше күн жүріп отырып, теңіз жиегінде қалың тоғайдағы бір биік ағаштың түбінде дем алу үшін тоқтады. Аздап дем алып отырғанда теңізден төбесі көкті тірегендей бір дию қолтығына темір санды қысып, шахзадалар отырған ағаштың тап түбіне қарай келе берді. Диюды көріп, үрейлері ұшып, басқа қашатын жер таба алмай екеуі ағаштың басына шықты. Сандығын қолтығына қысып, сол дию ағаштың түбіне отырды. Сандығын ашып, ішінен бір сұлу қызды көріп, шығарып алып, алдына отырғызып, сөйтіп сыбырлап қызға мұңын шаға бастады. «Ей, Рамбақ перісінің қызы, сымбатты сұлу, сен сүйікті күйеуіңе қосылысқан күні айрылып алып қаштым. Содан бері сен үшін күйіп піскен мен бір қуырылған жанмын. Менің жансаям сенің тізен ғана. Содан басқа сенің де қызығыңды көрдім. Кел басымды қойып жатып, рахмат етіп демалайын» деп тізесіне басын қойып ұйықтады. Қыз жан жағына қарап отырып, ағаш басында отырған екі мырзаға көзі түсті. Бұл сияқты орында кездескен адамдарды өте шаттықпен қарсы алды.
Сұлудың бетінен шамадан тыс қуаныш белгісі көрініп, Диюдың басын жерге теріп тастап шақсадаларға қолын жайды. «Келіңіздер, жерге түсіңіздер», деді. Шақсадалар Диюдан қорқып түсуге мұршасы келмеді. Қыз жерге түспесе Диюды оятып жіберетін айтып қорқытты. Олар қорққанан амалсыз ағаштан түсіп қыздың жанына келді. Қыз жанына келген шақсадаларды кезегімен сүйіп күліп ойнап, мақсатын орындады. Жай күйлерін сұрап жағдайларын түсінді. Сүйтті де қалтасынан моншақтай жіпке тізілген 500-700 жүзікті шығарып, соған қосуды олардың да жүзігін сұрап алып, жіпке тізді. Сүйтіп, «Мырзалар, бұл көп жүзіктің қайдан жиналғанын сезесіндер ме?» деді. Сауал қойып, шақсадалар сезбегенін айтты. «Ендеше бұл сіздер сияқты әйелдерінен көңілі қалып, жапан түздің жапасын шегіп жүргендерге ибрат. Мен сүйікті күйеуімнің құшағына кірген күні бұл дию алып қашты. Онан бері бірнеше жыл бірнеше күндер өтті. Адам баласы тұрған жерге жоламай сандыққа салып, елсіз даланы кезумен келеді. Бірақ дию адамға кездеспегенмен мен кездестім. Міне сіздермен 572 болды. Мен сонша кісіге сүйгіздім және өзім сүйдім. Сол сүйген жігіттердің белгісі осы жүзік деді. Мына күні-түні сандыққа салып арқалап жүрген дию бұл істен хабарсыз. Өзі арқалап жүріп апарып кездестіре береді. Бұл сияқты қамауда жүрген әйелдің тәжірибесінен шыққан сөзімен әйел үшін азапқа түсіп жүрген сақсадалардың көңілі бөлмеуі мүмкін емес еді. Терең ойға шомып, өзара кеңесті. Бұл сияқты арқалап жүріп дүниенің мол рахатын тарыдай татпай, жапан түзді кезіп жүріп 572 кісіге әйелін кездестірген диюдың қасында «Біздің уақиғамыз теңіздегі тамшыдай нәрсе екен ғой» десті. Арқалап адам жүрген жерден қашқан диюдың көрген күні мынау болса, біздің қаңғыруымызға жол жоқ, елге барып, дәурен сүрейік дегені дұрыс көрісті. Елге қайтты, Шахразаман қатыны құлмен жақындасқанын, бетіне шіреу болып еліне барамай, сыртта жүре берді. Шахрабас қатынының басқа кісіге жолықпайтынын жаңа жолын ойлап тапты. Таңдаулы сұлу қызды алдырып, бір түн жатып ертеңге күн шықпай, басын кестіріп тастай берді. 300 жыл алып, қылыштан өткізген Шахрабасқа әйел төтеп бере алмады. Өрт салған торғайдай сиреп тіпті табылмай қалатын халге жетті. Бірақ етегінен жел тұрған патша оған көне алмады. Қартаңдау бас уәзірді шақырып алып, «Бүгін қайтсең де бір сұлу қыз табасың» деп бұйрық берген болатын. Елпеңдеп ұшып, есік-есікті түгел ашып, шықты уәзір. Сыпырған қырмандай тып-типыл, іске асарлық бір қыз жоқ. Ол жоқ дегенмен көне қоятын патша тағы жоқ. Олай алдына барса, күнде қызға сипайтын қылыш, қыл мойыннан қырылтпай ма? Бірақ амал жоқ, жоққа жерік жетпейді. Қайғырып үйіне барды. Уәзірдің өзінің Шахаризада деген, және де Дүниязада деген, үймелі-сүймелі өскен екі қыз бар еді. Шахаризада оқыған, ақылы асқан ақын тілге шекшен болатын. Сол заманнан патша, хан мырзаларына даңқы тарап, таңырқатып біткен әкесінің мұншалық түнеріп отырғанына таңданады, себебін сұрады. Әкесі көп ойлап отырып, басына түскен ауыртпалықты айтып берді. Оны тыңдаған қызы. «Уәзір едің, орның төмен, қашан қайғың арылған, ағытылмас түскен көрген патшаларға бағынған» деді. «Олай болса, ата, патшаға мен апар, көп қыздың қатарында өлермін, өлмей қалсам оны көрермін. Егер өлсем, әйел басына түскен бұл ауыртпалықты көтеруге себепші болайын» деді. Оған әкесі ренішіп кеппен, «Өзін өзі өлімге берген адамға келетін сауап жоқ. Еркінші өлімнен қорқып қызын беру сипаттылықтың сағын сындыру болады. Диханның орынсыз күліп, қатынның бәлеге қалғандай, қатынның күлкіні сұрамайын деп, таяқ жегендей бәлеге қалудың қанша керегі бар» деді әкесі. «Ол қандай дихан еді? Ата, айтып беріңші, естейік» деді қызы әңгімені сұрап. Әкесі айтып берді. Мың бір түн хикаяларының жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер. Описание бөліміндегі сілтемеге өтіңіздер. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде Playlist деген бөлім бар. Осы Playlist бөлімінен өздеріңізге керекті
видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.